Шымкенттік Майра есімді келіншекті өзі бір-ақ рет көрген сыныптасының досы алып қашқан. Алайда ол өзінің сүймеген адамына тұрмысқа шығудан бас тартып, алып қашқан жігіттің жағын айламен жеңіп қашты деп хабарлайды Ернұр кесет порталы. Майраны осыдан 2 жыл бұрын бір рет қана көрген жергілікті жігіт еріксіз алып қашқан көрінеді. Өзінің сүйіктісі бар екенін айтқанына қарамай, жаулық салса да 2 жыл бойы кездесіп жүрген жігітіне тұрмысқа шыққан. Бұл үшін мені біраз адамдар жазғырар, бірақ мен қазір бақыттымын және солай жасағаныма ешқашан өкінбеймін. Өйткені мен өз өмірімді өзім қолға алмасам, салт дәстүр, ата жолы, бізде солай келгенбіз деген сияқты жаттанды сөздер менің бүкіл ғұмырымның тасталқан шығаратын сездім. Колледжді бітіріп, жұмысқа енді тұрған кезім еді. Сыныптасының досын бір рет қана көргенмін. Оған емеурін танпақ түгілі қол беріп амандасқанда емеспін. Себебі мектеп бітіргелі кездесіп жүрген өзімнің сүйіктім бар және әлемде мен үшін одан басқа жігіт жоқ болатын. Сыныптасым да өзіммен бірге бала күннен өскен, ағамдай болып кеткен көрші жігіт. Оның үстіне екеуміз бір қалада оқытықта, жиі кездесіп тұратынбыз. Жігітімді де жақсы таниды, ол да таныс, бірақ маған сатқындық жасайды деп ойламағанмын дейді ол. Майраны кітапханадан шыққан соң сыныптасы мен оның досы алып қашқан. Бірақ ол амалын тауып, өз бақыты үшін күресіп, алып қашқан тараптың батасын алып үлгереді. Көлік зулаған бойы 45 минуттай жүріп бір ауылға келіп кірді. Қараңғы түсіп келе жатқан уақыт. Алдымыздан абыр-сабыр әйелдер шығып жатты. Белгілі емес пе? Мені шыңғыртқан күйі екі жігіт жабыла көтеріп үйге алып кірді. Бетіме су сеуіп, басу айтып орамал жауып жатты. Таңға дейін алыстым. Абырой болғанда көліктен түспес бұрын телефонымды жасырып үлгердім. Телефонды алып қойыңдар, сөмкесі қайда деп пысық әйелдер қалтамды тінтіп сөмкемді алып қойды. Таңға дейін қасымнан бір елі кетпей қоршап алып неше түрлі сөз айтылып жатты. Құлаққа басуыма тура келді. Көнген рай таныттым. Іштей ақжаулықтан кешірім сұрап, басыма орамал салдырттым. Әйтпесе, мені оңаша қалдыратын түрлер жоқ. Әке шешеме өзім келдім деген өтірік тілхатта жазып бердім. Олар қайта барсам, сыртқа теппейтініне сендім. Менімен алыса беріп шаршаған болар. Бір уақытта шымылдықта оңаша қалдырып, тым-тырс бола қалды. Сол уақытта қуаты өшкелі тұрған телефонымды алып, жігітіме қай жерде екенімді жазып, тез арада келіп мені алып кетуін сұрап, жағдайды жазып жібердім дейді. Оның келетініне және қандай да бір шешімін табатынына көзім жететін. Расында сағат 11-лер шамасында жігітім екі ағамды, басқа да достарын ертіп, 4-1-де көлікпен келді. Барып ағама жолығып жағдайды түсіндіріпті. Менің өтірік тілхат жазғанымды айтқан хабарламамды көрсетті. Ол кезде үйге хабаршы келіп кеткен. Олар әр сәрі күйде болса керек. Қуғыншы жүберге дайындалып жатқан екен. Жігітім барған соң бірден шығып кетіпті. Төрт көліктен топырлап өңкей жігіттер түскенде ауыл болып үркіп қалды. Мен алмақ болған жігіттің қора жақта жүргенін көзім шалып қалды терезеден. Ешқандай ұрыс төбелес орын алған жоқ. Екі ағамның алдынан шыққан үлкендер қарындасымен сөйлесемін дегенде жол беріп бөлмеге кіргізді. Сол уақытта басындағы жаулығымды алдым да бірге кірген жігіттің анасының қолына беріп кешірім сұрадым. Мен қалап келген жоқпын. Балаңызға, мен әкелген жігіттерге өкпелеңіз, бірақ мені сөге көрмеңіз. Қызыңыздың менде күйге түспегенін қалаймын. Қате айтпаңыз, қарғамаңыз. Мен ешқандай жамандық жасаған жоқпын. Балаңыздың бақытты болғанын және үбірлі-шүбірлі болған тілеймін дедімде ағаларыма еріп үйден шығып кеттім дейді ол. Майра кетерінде жігіттің әкесінен де батасын алған. Содан соң өзін алып кетуге келген сүйіктісімен бірге кетіп, артынан тұрмыс құрған. Бүгінде 2 жас 1 жасар сәбидің ата-анасы атанып үлгерді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.